Үздік фильм. Режиссер шешімі. Жаңағыдай тұрамыз. Көркем бейне. Сізге зияным тимесе болған. Актер шеберлігі. Көзіңе неге қарамайсың? Құлаттың ғой бе? Нағыз өнер киноға арналған. Тек қана кино аумағымен өлшенбейтін, жалпы мәдениет кеңістігімен өлшенетін. Шынайы сын. Бұл көрерменді жалықтырып жібереді. Салмақты пікір. Әр кадрға қарасаңыз, сізге эстетикалық ләззат сыйлайды. Терең талдау. Жаман ұлт болмайды, жаман адам болады. Абай ТВ телеарнасында. Соңғы муза бағдарламасы.